Қазақ тіліндегі 100 жаңа оқулық жобасы елімізде ағылшын тілінен еркін аудара алатын аудармашылар тобын қалыптастырды. Кәсіби мамандар тер төккен алғашқы 18 кітап биылғы жылдың 40-кегінен бастап білім беру бағдарламасына енгізіледі. Ұлттық аударма бюросының ұжымы қазір елбасы жүктеген жаңа 30 кітапты аударуға кіріскен. Әлемдік гуманитарлық ғылымның қазақ тіліне аударылған алғашқы нұсқалары оқырман қолына тиетін уақыт алыс емес. Қазақ тілінің ғылым тілі ретінде маңызын арттырған жобада аударылатын кітаптар кездейсоқ таңдалмаған. Мемлекеттік комиссияның қарауына ұсынылған 800-ге жуық кітаптың шетелдердегі қай университетте оқылатыны, неше рет басылғаны, қандай тілдерге аударылғаны ескерілген. Біз осы жұмысқа кіріскен мезетте біріншіден ағылшын тілінен, француз тілінен, басқа да әлемнің жетекші тілдерінен тікелей аударма жасайтын аудармашылардың аздығына көз жеткіздік және соларға ашылған бір тамаша жол деп есептедік. Одан кейін ана терминдерді қалыптастыру мәселесінде де үлкен әлі де біздің ғалымдар атқаратын көп істер бар. Жаңа оқулықтар арқылы тіліміз халықаралық ғылыми лексикамен толықты, дейді мамандар. Философия, әлеуметтану, психология, тіл білімі, экономика, менеджмент, журналистика бағыттарындағы кітаптарды аудару барысында 3000-ға жуық жаңа ұғымның глоссарийі жинақталған. Алдағы уақытта бұл арнайы сөздік ретінде жарық көреді. Бізде көп жағдайда ақпарат негізі орыс тілінен алынатыны осы кітаптарды аудару барысында белгілі болды. 18 кітапты қолға алған әрбір ғалымның өзі жекелеген терминдердің көп жағдайда мынау қазіргі қазақ тілінің даму сатысына сәйкес өңделіп өзгертіліп берілгенін түсінеді. Аударма ісі жолма-жол аударма, ғылыми редакциялау, әдеби редакция кезеңдері бойынша жүзеге асқандықтан ұлттық аударма бюросына әр саланың білгір мамандары мен ғалымдары, журналистикада баспа ісінде есімдері белгілі мамандар шақырылған. Кафедралардағы мамандарды ғылыми редактураға тарту ол бірден бір маңызды бөлігі осы жобаның, өткені сол пәнді жасап жүрген, сол пән бойынша сабақ беріп жүрген, сол пән бойынша өзі ғылыми еңбек жазып, диссертация қорғап, монографиясын жазып, мақалаларын жазып жүрген адам ғана сол пән бойынша шығатын оқулықтың редакторы болу керек. Және біз бұл принципті бұлжытпай ұстандық. Ұлттық аударма бюросы мемлекет басшысы тапсырған жаңа 30 кітапты аударуға кірісті. Жыл соңына дейін педагогика, өнер тарихы, әдебиет теориясына қатысты оқулықтар жарық көреді. Гүлжан Көленқызы, Кенже Амраев, хабар 24, Алматы.